Бір кісінің өмір сүруге деген құлшынысы кеміп, бүкіл жолы жабылып, түңілердей болады. Өзін ешкімге керек еместей сезінгеннен өткен азап бар ма? Үйіндегі жылтыраған заттың бәрін сатып жіберген. Содан күнделікті нан суын тауып іше алмайтындай төменге түсіп, шың басынан шыңырау құзға құлдырап, түпте мас күйде бұлдырап жатқанда көзіне кереует астындағы ескі қобдиша түсті. Әй, мынау менің бір кездегі қобдишам емес пе? Осының ішінде не бар екен? Сатуға тұратын бір зат табылса жақсы, деп жорғалап барып кереует астына қолын созып, шаң басып, мың қабат сүмелекпен баттасқан көне қобдишаны суырып алып, ішін ақтара бастады. Жөнді ештеңе шықпайды. Қисық шеге, сабы жоқ балға, кәкір-шүкір, тек қынабында жатып тот басқан пышақ қана назарын аудара берді. Мынаны тазартып, қайрап алсам, сонда бір жартылыққа жететіндей пұл құрар, ә, деп таттан жүзі көрінбей қалған кездікті жеңіне сүртті. Одан қайрақ іздеді. Қобдишаның түбінен сынық қайрақ тауып алды. Пышақты соған қайрады. Одан сыртқа шығып құммен тазалады. Есігінің алдындағы тасқа жаныды, қайтадан қайраққа салды, біраз терін төкті. Әбден таттанып, пышақ екені білінбей қала жаздаған дүниенің пішіні шыға бастады. Не керек, өзі де бұрынғы бес аспап шебер емес пе? Пышақты татынан арылтқанша бірнеше күн қайрады. Жүзі жарқырап, өзі сондай үшкір, жүзі қылпып тұрған өткір пышаққа айналған күні өз ісіне көңілі толған бейбақ: «О, енді ұсқының кірді, сені сатып алатын адам табылатынына сенімдімін. Мынадай өткір пышаққа бір шөлмек емес, бір жәшік арақ алатын шығармын», деп ойлайды. Ол сөйтіп тұрғанда көршісі жетіп келді. Көрші, сенің мал соятын өнерің бар еді ғой. Құрбан айт кезі бір үлкен сек әкелгенмін, соятын қасапшы таппай отырмын, көмектесіп жіберсейші. Мә, қолыңда керемет кездік тұр ғой. Біздің үйде не көп, пышақ көп, бірақ мынадай алмас емес, деп бұны қояр да қоймастан ауласына апарды. Аз уақыттың ішінде секті сойып, мүшелеп берді. Көршісінен алғыс алды. Үйінде қонақ болды. Дастархан басында мұның шебер мал союшы екенін естігендер айттың қалған 2 күніне өздеріне шақырып, пышағын әбден сынады, әрі ең жақсы іске жұмсады. Адамдар алғыспен қоса қалтасына ақша салды. Құрбандыққа шалған малдың етінен ет те бөліп берді. Аз күннің ішінде үй ішінің әл-ауқаты оңалып, өзгеріп қалды. Содан бұрынғы шебер пышағын ұстап отырып ойланды. Сен ғой тот басып пәлен жылдан бері аяқ асты жаттың. Мен сені іздемедім, мен бүліндім. Сені басқан тот мені де оңдырмай басты. Жүрегім қарайды, бар жақсы қасиетімнен айырылдым. Білген өнерім де ұмтыла бастады. Сені қалай тауып алып таттан тазарттым, сол сәттен бастап сен пайдаға астың. Адамдарға көп пайдаң тиді. Сенің арқаңда мен де жұрттан жақсы сөздер естідім. Мен түсіндім, мен де тап сен сияқты іші сыртындағы таттан тазалануым керек екен, деп адам дұрыс жолға қайтып оралды. Көп уақыт өтпей тұрмысы түзелді, байыды, ел-жұрт оны сыйлайтын, құрметтейтін болды. Қас шебердің қолына қайта оралған өткір пышақ осылай иесін жөнге салды, түзу жолға түсуіне себеп болды. Иә, кейде түзу жолынан адасып жүрген адамға біздің бір жылы сөзіміз, алмастай жарқ етпей қылығымыз керек болып тұрады. Жамандыққа жұмсалмайтын өткір пышақ та, жылы құшақ та бола білейік. Құрметті тыңдармандар, видеоны тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Каналға тіркеліп, лайк басыңыздар.